Айыбын мойындаған адамды кешіріңіз. Тіліңіз мойныңызды кесіп алудан сақ болыңыз. Тәуелсіз өмір сүр, немесе өл. Өлім жәннатқа түспегенше, білім алуға тоймайды. Түйе алтын тасығанымен өзі тікен жейді. Әрбір сұлулықтың бір кемшілігі де болады. Қорықсаң айтпа, айттың ба, қорықпа. Адам өз ойын сезімін тілімен жеткізе алмаса, мылқау жандардан да, қабырғалары суреттен де айырмашылығы қалмайтын еді. Аз же, көп өмір сүресің. Алдымен көрші, сосын үй. Маралды мүйізінен байлайды, адамды тілінен байлайды. Әйелді алыстан, бақты жақыннан таңда. Саған шын көңілден кеңес берген аға болады. Үлкен балаңды оқыт, тәрбиеле, кіші ұл өзі үйренеді. Кейде тым өтірікші де тура сөзді айтуы мүмкін. Итті семіртсең, сені де жейді. Егер айтып түсіндіре алмасаң, көрсетіп түсіндір. Ұятсыз әйел, тұзсыз тағам. Махаббаттың қолындағы тас алма сияқты болып көрінеді. Ештеңеден бірдеңе жақсы. Әйелдің ақылы оның сұлулығында, еркектің көркі ақылында. Ең жағымсыз азғыру от пен әйелде болады. Егер сен қасқыр болмасаң, қасқырларға жем боласың. Есек өзіне мүйіз іздеп барып, құлақсыз қайтыпты. Аспаз көбейіп кетсе, ас күйіп кетеді. Шақырусыз келген жастықсыз ұйықтайды. Ақылды ісіне сенеді, ақмақ түсіне сенеді. Табыстың құпиясы алға ұмтылу. Ұнамсыз сөзді жақтырмасаң, өзің де айтпа. Ең жақсы жомарттық бұл сұралмай берілген нәрсе. Ең жақсы жауап әрқашан ашуланбаған адамнан шығады. Дұшпаныңның алдына аш барсаң да жалаңаш барма. Әлсіздің қаруы арзы. Адамның сөзі ақылының таразысы. Ұлыңды өзің жөнге салмасаң, өмір тезге салады. Ұзын тілдің ойы шолақ. Сүйексіз тіл сүйекті де сындырар. Дұшпаныңнан жасыратын құпияларды досың айтпа. Ақылсыз батылдық, батылдық емес. Ақымақты күтіп алыңыз, бірақ оны ешқашан қабылдамаңыз.
Тәкаппарлық тезекте тез өсетін арам шөп. Еңбекқорлық сәттіліктің анасы. Есті адам ашуланса, абай болыңыз.